Жалпылық социал-демократиялық партия 2006 жылы 10 тамызда құрылтай жиналысы болып, мынау республика сарайында 3000 адам жиналып, сол жерде құрылған партия. Оны 2007 жылы тек қана сол ақпан айында тіркеуден өтіп, жақында сонымен енді 10 жыл болады біздің партияның жұмыс істеп жатқанына. 10 жылдың ішінде әртүрлі жағдайларда жұмыс жасадық. Жетістігіміз де болды, кемшіліктер де жетіп артады. Бүгінгі күні егерде ол кезде жалпылық социал-демократиялықтан басқа, партиядан басқа Азат партиясы, демократиялық таңдау, Қазақстан демократиялық таңдау партиясы, Алға партиясы, коммунистік партия, осындай көптеген оппозициялық партиялар болды. Бүгінгі күні олардың бәрі биліктің қудалауының арқасында осы күнге шейін көбісі жабылып, көбісі жұмыс жасауын тоқтатып, сонымен бүгінгі күні жұмыс жасап жатқан жалғыз оппозициялық партия. Осыдан бері үш рет сайлауға қатыстық. Сайлаудың қайсысында да болса біз аз дауыс алған емеспіз. Барлық сайлау науқандары Нұр Отанмен теке-тіресте өтті. Басқа партияны біз өзімізге жаңағы терезесі тең қарсылас деп есептеген емеспіз. Бірақ билік өз жасаған жасап, фальсификация арқылы бізге шоқта, осы уақытқа шейін өзіміздің алатын 30-40%-дан түгілі 7% дауыс берген емес. Оның қалай фальсификациялайтынын сіздер өздеріңіз бәрі жақсы білесіздер. Енді 10 жылдың ішінде жаңа айтып отырдым ғой, әртүрлі жағдайларда жұмыс жасадық. Алдыңғы кезде біз билікпен теке-тіресте әртүрлі шерулер, митингтер, жаңағы басқа да наразылық акцияларды көп өткізуші. Бірақ жыл өткен сайын жеңіске жетпегеніміз бір жағынан, осы уақытқа шейін ол да өзінің кедергісін келтіріп келе жатыр. Сол арқылы халықтың ішінде апатия, осы жиналысқа шеру, анау-мынау десең бәрі қорқады. Оның өзіне биліктің өзі дәрден жұрттың бәрін қорқытып тастаған, біреуін жұмыстан айырады, біреуін қудалайды, біреуін соттайды, біреуін жазалайды дегендей. Соның арқасында бүгінгі күні осындай өте бір үлкен қиыншылықпен жұмыс жасап келе жатырмыз. Партияның мінекей жұмыс жасау үшін көптеген жерге жүру керек, тұру керек, бару керек, ұйымдастыру керек. Ол да жаңағы қаржысыз жасауға мүмкін емес. Қаржы жағы да өте қиын жағдайда біз басқа партиядағыдай биліктің жаңағы бөліп берген қаржысы бізде жоқ. Біз тек қана сол қолымыздан келгенше өзімізге жанашыр болған жанкүйер азаматтар, патриоттардың арқасында ғана қолымыздан келгенше жұмыс жасап жатырмыз. Бірақ бүгінгі күні алда үлкен науқан тұр деп есептейміз. Себебі бүгінгі әділетсіз биліктің өмірінің соңғы жылдары өтіп жатыр. Бүгінгі биліктің барлық күші де, қуаты да, сенетін де жалғыз Назарбаев. Оның өзі де жасы келіп, бүгінгі күні, ертең күні қанша жыл өмір береді, оны Құдайдың өзі біледі. Бірақ енді табиғаттың заңы бар, оның да заманы өтіп баратыр. Сондықтан алда үлкен науқан тұр. Ол науқан ең бірінші осы Назарбаевтан кейін тағы да осы бағыттағы тоқырау, авторитарлық билік жүйесі қала ма, қалмай ма? Ал Назарбаевтыға, оның билік жүйесіне, оның өкілдеріне салсақ, әрине осы бағытта тағы да біреуді тағайындап, сонымен тағы да 30 жыл Қазақстан, қазақ халқы, жалпы еліміз бір адамға тәуелді болып қалуы мүмкін. Сондықтан соған күрес, сонымен күрес, яғни келесі билік демократиялық жолмен, халықтың таңдауымен, халықтың алдында жауап беретін, соның жауапкершілігін сезінетін билік болу керек. Міне сол бағытта
біз жұмыс жасауымыз керек. Ол үшін партияның әлеуеті күшті болу керек, екпіні күшті болу керек, жасайтын азаматтары мықты болу керек, олар сол кезге дайын болу керек. Мәселен, билікті ауыстырамыз дейміз. Билікті ауыстыру үшін билікке келетін азаматтар кім? Олар дайын ба? Олардың кәсіби деңгейі жеткілікті ма? Олар сол бүгінгі министрдің орнына министр болатын біздің арамызда азаматтар бар ма? Міне осы мәселе бүгінгі үлкен мәселенің бірі. Ондай болу үшін жаңа бүгіннен бастап біз тиісті облыстың деңгейінде болсын, ауданның деңгейінде болсын, республиканың деңгейінде болсын, осы бағытта жұмыс жасауға қабілеті жететін азаматтарды дайындау. Соларды жаңағы саяси өзінің күш-жігерін, соның кәсіби деңгейін, соның жаңағы елде халықтың алдындағы өзінің авторитетін, абыройын көрсете білетіндей сондай бағытта жұмыс жасауымыз керек. Ол үшін партияда тиісті реформа болу керек. Бүгінгі біздің басты мақсатымыз партияны реформалау. Біз осы уақытқа шейін жұмыс жасап келе жатырмыз, бірақ біздің де уақытымыз жетті. Назарбаев отыра бере ме деп айтамыз ғой. Біз де отыра береміз бе? Біздің орнымызға жастар келу керек. Солар алдағы уақытта осы партияны алып кету керек. Солар жаңағы алдағы жеңістерге партияны алып бару керек. Сондықтан да бүгінгі біздің басты реформамыз осы бағытта. Яғни бірінші партияны басқаруды демократияландыру, тағы да одан ары қарай оның үстіне партияның жаңағы құрамының өзін, оның басқару органдарында неғұрлым көп жастарды тарту. Яғни жайлап барлық билікті партиядағы партияның жұмыс жасау әдістерін бәрін бүгінгі заманға сай, бүгінгі заманның талабына сай жүргізу. Оны жүргізу үшін бүгінгі заманға сай заманауи азаматтар болу керек. Ондай азаматтар әрине жастар. Міне сондықтан да бүгінгі біздің осы 2 ай болды осы бағытта жұмыстар жасалып жатыр. Барлық жерде бүгінгі күні партияға жас азаматтарды тарту бағытта іс-әрекет жүріп жатыр. Облыстық филиалдардың бастықтары болсын, республикалық партияның басқару орындары болсын, бүгінгі күні осы бағытта осыған дайын азаматтарды дайындау бағытта іс-әрекеттер жүріп жатыр. 2 айдың ішінде біз осы жұмысты бітіруіміз керек. Содан кейін тиісті түрде облыстарда тиісті конференциялар өтіп, өз жерде жаңағы өзгерістерге нақты қадамдар жасалу керек. Оның артынан барып, біз республикалық партияның жалпы съезін өткізіп, сол съезде жалпы алдағы мақсат, бағдар, кадрлық өзгерістер, соның бәрін бір жақсы шешуіміз керек.